Барлықтарына сәлем. Арнада ұбт макс онлайн дайындау орталығы. Сіздермен мен математика және математика сауаттылығы пәндерінен дайындайтын мұғалім Бекбаев Бағдат. Бүгін біз нағыз ұбт-да келген 5 есепті талқылаймыз. Ендеше кеттік. Бірінші есеп. 3, 4, 5-ке бөлгенде қалдығы 1 болатын ең кіші 10 санды табыңыз дейді. Яғни бұл жерде қарапайым жол, мысалы 5 деген сан 0 мен және 5 пен аяқталатын сандарға бөлінеді. Ал 3 деген сан цифрларының қосындысы 3-ке бөлінсе, сол санда 3-ке бөлінеді. Демек, мысалы 41 бұл, бізде 41 деген сан 5-ке бөлгенде қалдығы 1 болады. 4-ке бөлгенде қалдығы 1 болмайды, 3-ке бөлгенде де ондай болмайды. Оны табу үшін біз қарапайым ғана жол, бір сан беріледі. Бізде мысалы x деген сан беріледі. Бір x деген сан беріледі. Оны мысалы 5-ке бөлгенде бір қандай да y деген сан шығады, және де қосындысы 1 болу керек. Бұл қалдық. Демек, бір санды 5-ке көбейтіп, оған 1-ді қосқанда біздің ізделінді санымыз шығу керек. Демек, нияқтағы барлық саннан 1-ді азайтып, ол шыққан сан 3-ке, 4-ке, 5-ке бөлінетінін тексеріп көру арқылы табуға болады. Бірінші бізге айтқан ең кіші. Демек, біз қарапайым ғана жол, мына жердегі ең кіші саннан бастай салайық. Ол бізде 31. Яғни 31-ден 1-ді азайтамыз, бізде 30 шығады. Бұл 5-ке бөлінеді, 4-ке бөлінбейді, бірақ 3-ке бөлінеді. Бұл сан емес. Демек, 31 болмайды. Одан кейінгі үлкен сан бізде 41. 41 де тура солай. Одан 1-ді азайтамыз, 40 шығады. 40 4-ке бөлінеді, 5-ке бөлінеді, бірақ 3-ке бөлінбейді. Енді 41-ден кейінгі үлкен сан бізде 51. 51 тексеріп көрейік. 51. 1-ді азайтамыз, 50 қалады. 50 5-ке бөлінеді, 3-ке бөлінбейді. Демек, бұл да болмайды. Бізде енді 61. 61 тексеріп көреміз. 61-ді тексеріп көреміз. 61 азайтылған 1 тең болады 60. 60 бізде 4-ке бөлінеді, 15 шығады. 3-ке бөлінеді, 20 шығады. 5-ке де бөлінеді. 3-ке де, 4-ке де, 5-ке де бөлінеді. Бізде демек ізделінді санымыз бұл 61-ге тең. Себебі 4-ке 15-ті көбейткенде 60 шығады, және қалдық 1-ді қосқанда 61 шығады. 5-пен де, 3-пен де тура осы шамалар орындалады. Демек, жауабы С болады. Екінші есепті алқылаймыз. Екінші есепте суретте 6-шы класс оқушыларының математика пәнінен жазған бақылау жұмысының бағалары диаграмма түрінде көрсетілген. Егер сыныпта барлығы 30 оқушы болса, онда 2 алған оқушылар санын анықтаңыз дейді. Яғни бізде 100%, ол 30 оқушы, ол 100% болады. Ал олардан 2 алғандардың пайызы, мына жердегі диаграммадан көре саламыз, 10%-ға. Бізде 2 алғандардың санын x деп белгілейік, ол тең болады 10%-ға. Яғни қарапайым ғана пропорция, x тең болады 30 бен 10-ның көбейтіндісі, 30 көбейтілген 10% бөлінген 100%-ға. Пайыздар қысқартылады, 10 мен 100-дің 0 қысқартылады, 30 бен қалған 10-ның 0 қысқартылады. Демек, бізде жауабы 3 деген сан шығады. Яғни 2 алған оқушылардың саны 3-ке тең. Вариант Е болады бізде. Үшінші есеп. Көрші үйлердегі 4 баланың жастарының қосындысы 50 жас. 4 жылдан соң олардың жастарының қосындысы неше жас болатынын табыңыз. Бұл жерде көп оқушылар асығыстық танытып 50, яғни 4 жылдан кейін жасы әр жыл сайын бірге қосылса, демек 54 деп белгілеу мүмкін. Бұл қате. Себебі, мысалы қарапайым ғана бізде кез келген бір 4 бала бар. Мысалы қарапайым әрқайсының жасы 10 дейік. Олардың жастарының қосындысы мысалы 40. Бірақ 4 жылдан кейін олардың жастары 14, 14, 14 болады. Демек, 4 жылдан кейін әрқайсының жасы 4-ке артады. Демек, 4 көбейтілген 4 болу керек. Мына есепте тура солай. 50 жас болса бастапқы кезде. 4 жылдан кейін әрқайсының жасы 4-ке артса, демек 16 жас қосылады. Қосылған 16 болады. Жауабы тең 66-ға. Бізде демек вариант В болады.
Сонымен қатар бізде қазір математикалық сауаттылық онлайн курсы өтеді. Сіздерге қазір осы курс туралы қарапайым түсініктеме беріп кетейін. Бізде курс қалай өтеді? Барлық сабақтар тікелей эфирде өтеді. Аптасына 2 сабақ болады, оның ұзақтығы 1,5-2 сағатқа дейін созылады. Сонымен қатар сабақтарды қайталап көре аласыздар. Тікелей эфирде өткен сабақ видеозапис түрінде сақталады. Түсінбеген тақырыптарыңызды қайталап көре аласыздар. Сонымен қатар әр сабақ сайын үй жұмыстары беріледі. Түсінбеген жағдайда үй жұмыстарын талдау видеосын көре аласыз. Сонымен қатар бізде басқа курстардан артықшылығымыз, біз 7 және 11 сыныптар арасындағы барлық тақырыптарды қамтып үлгереміз. Сонда сіздер ОБТ-ға дайындық барысында кез келген нұсқа талдау кезде ешқандай қиындық көрмейсіздер. Сонымен қатар курстағы тақырыптар міне осылай: геометрияға байланысты есептер болады, логарифмге, логикалық есептер, комбинаторика, мәтіндік есептер, сандық тізбектер, масштабқа қатысты есептер және де сызықтық теңдеулер, көп мүшелер, осындай тақырыптар болады. Сонымен қатар бізде қазір жеңілдік жүріп жатыр. Егер дәл қазір жазылсаңыз 4900 теңге емес, бар болғаны 3900 теңгеге жазыла аласыз. Бір айлық курс. Ол жерде сіз математикалық сауаттылыққа қатысты барлық тақырыпты толығымен үйрене аласыз. Төлем жасау үшін менің WhatsApp нөміріме жаза аласыз. Ол 771 337 39 18. Сізге барлық ақпаратты түсіндіріп беремін, және де төлем Kiwi және Каспий терминалдар арқылы жүреді. Менің WhatsApp нөміріме шықсаңыз болады. Ендеше біз келесі сұрақ талқылайық. Бұл бізде 4-ші есеп. Бізде 4 түрлі сан берілген. Осы сандардың ішіндегі ең үлкен сан және ең кіші сандардың қосындысын табу керек. Мысалы, мына жерде бір кішкентай этапты түсіндіріп жіберейін. Бізде мысалы 0,19 және де 0,18 деген екі сан берілсе, бұны қалай салыстырамыз? Бірінші үтірге дейінгі сандарды қарастырайық. Екеуінде тең, 0 мен 0. Демек үтірден кейінгі цифрды қарастырамыз. Ол 1, екеуінде де тең. Енді бірден кейінгі цифрларын қарастырамыз. 8 және 9. Қайсысы үлкен, сол сан бізде үлкен болып саналады. Міне, қарапайым ғана. Енді мына берілген 4 санды салыстырып шығайық. Осының ішінен бірінші ең үлкенін табайық. Үтірден кейін барлығында 0. Демек, 0-ден кейінгі цифрларын салыстырамыз. Мынада 5, мынада 0-ден кейін 9, мынада 8, мынада 2. Демек, ең үлкені 9 болады. Үлкен санды деп белгілейін. Бұл бізде тең болды 0,9-ға. Енді ең кіші санды тура осы амалмен табамыз. Бұл жерде барлығында 0, демек 0-ден кейінгі цифрды қарастырамыз. 5, мынау ең үлкен болды. Мынаяқта 8 және де мынаяқта 2. Демек барлығынан кішкентай 2. Кішкентай санды к деп белгілеймін. Тең болады 0,028889. Осы сан бізде ең кіші сан болып саналады. Енді есептің шарты бойынша біз екеуінің қосындысын табамыз. Екеуін қоса саламыз. Сол кезде бізде жауабы шығады 0,1188,9. Бізде бұл вариант, бірнекей В варианты. Демек жауабы осы болады. Енді келесі есепке өтейік. 5-ші есепке, соңғы есеп. Тіктөртбұрыштың периметрлерін салыстырыңыз дейді. Периметр дегеніміз, яғни ол барлық қабырғаларының қосындысы. Мысалы, бізде тіктөртбұрыш берілген. Кез келген тіктөртбұрышты А және Б деп белгілейік. Қарама-қарсы қабырғалар тең болады. А мен А, Б мен Б. Ал осы жерде периметр дегеніміз ол А қосылған А, қосылған Б, қосылған Б. Яғни оны бұлай жазсақ болады бізде. А қосылған Б көбейтілген 2 деп. Ал енді осы тіктөртбұрыштың ауданы дегеніміз ол А мен Б-ның көбейтіндісі. Мінекей осы қарапайым екі формула арқылы осы есепті шешейік. Бұл жерде демек ауданы, бірінші фигураның ауданы 35 см квадрат, ал ұзындығы 7. Демек енін таба саламыз, яғни 35-ті 7-ге бөлеміз, сонда бізде шығады 5. Ал енді екінші фигура, бұны 32 ауданы, бір қабырғасы 8 болса, екінші қабырғасы 32 бөлінген 8, ол 4-ке тең, 4 см-ге. Енді біз осы жерде екеуінің периметрлерін салыстырайық. Біріншісінің периметрін P1 деп белгілейік. Оның периметр дегеніміз, яғни мына формулаға сала саламыз. А қосылған Б көбейтілген 2-ке. А дегеніміз 7, Б дегеніміз 5. 7 қосылған 5 көбейтілген 2. 7-ге 5 қосса 12, 12-ні 2-ге көбейтсек бізде 24 шығады. 24 см. Бірінші фигураның периметр 24-ке тең. Екінші фигура. Оны да осы формуламен шығарамыз. А қосылған Б көбейтілген 2. 8 қосылған 4. 8 қосылған 4. Жақша қаламыз, көбейтілген 2. 8-ге 4-ті қоссақ, бізде 12 шығады.
12-ні 2-ге көбейтсек 24 сантиметр. Бірінші периметрде екінші периметрде бір-біріне тең, яғни 24. Демек, бізде вариант болады В варианты. А тең Б-ға. Мінекей, осылай біз бүгін 5 есепті талқыладық. Сіздермен бірге болған ұбт Макс онлайн дайындау орталығы мұғалімі Бекбаев Бағдат. Назарларыңызға рахмет.